Бірінші шілдеден бастап 5848 адам дерт жұқтырған өткен жылдың сәйкес кезеңмен салыстырғанда аурушандық деңгейі 55%-ға өсті. Дерт жұқтырғандардың 99%-ы екпе алмаған. Бұрын науқастардың дені егде жастағылар болса, қазір жастар мен жүкті әйелдердің сырқатқа шалдығу дерегі артып отыр. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында өткен брифингте сөз болды. Сырқатқа шалдыққандардың дені облыс орталығында анықталды. Сонымен қатар Бәйтерек, Бөрлі, Теректі, Касталов, Ақжайық және Тасқал аудандарында дерттің таралу қарқыны бәсеңдемей отыр. Десе де ел ішінде жасырын той томалақ жасаушылар әлі де бар. Соңғы аптада мониторингтік топтар 65 рейт жүргізіп 476 нысанды тексерген. Нәтижесінде 8 нысанда заң бұзушылық анықталды. Карантин талаптарын елемегендерге жалпы сомасы 1 миллион теңгеден астам айыппұл салынды. Шектеу ережелерін құлаққа алмайтындарды анықтауға ашық қосымшасының да пайдасы зор. Бүгінде облыс бойынша барлығы 613 нысанда аталған жоба іске асырылуда. Сол нысандарда соңғы аптада сары және қызыл мәртебесі бар 69 адам анықталды. Оның ішінде жаңағы қызыл мәртебесі бар адамдар 49, яғни ауру адамдар үйде отырмай қоғамдық орындарға барған фактілері бар. Сары мәртебесі бар адамдардың арасында 20 адам анықталды, яғни ауру мен қарым-қатынаста болған адамдар үй карантинін бұзған адамдар болып есептеледі. Сондықтан осы аталған заңбұзушылықтар бойынша Әкімшілік кодекстің 425-ші бабына сәйкес күнде бүгін біздер осы 31 жеке тұлғаға хаттама толтырылып, айыппұл салынды. Айыппұлдың көлемі 1 миллион 356 405 теңге болды. Қазіргі таңда 1459 төсек орындық 20 инфекциялық стационарда 765 адам емделуде. Ауруханалар толымдылығы 52%-ды құрайды. Бұрын дерт жұқтыру дерегі егде жастағы жандар арасында жиі тіркелсе, қазір жағдай басқаша. Егер бұрын науқастардың негізгі үлесі 65 жастан жоғарыларға тиесілі болса, қазір жас адамдар, яғни 40 жасқа дейінгі жастар мен жүкті әйелдер арасында аурушаңдық ұлғаюда. Батыс Қазақстан облыс бойынша бірінші шілдесінен 30-ына дейін алдыңғы айдың сәйкесінше аралығымен салыстырғанда коронавирустық инфекция мен аурушаңдық 60%-ға өскені анықталды. Оның ішінде 18 жасқа дейінгі балалардың арасындағы аурушаңдық ұлғаюда. Инфекциялық стационарға түскен науқастардың дені екпе алмағандар дейді дәрігерлер. Қазіргі таңда вакцинаның бірінші компонентімен облыс тұрғындарының 45%, екіншісімен 29% қамтылған. Соңғы 3 аптада вакцинация қарқыны төмендеуде. Өткен аптамен салыстырғанда вакцинация қарқыны 11.8%-ға азайды. Облыс бойынша вакцинация жұмыстарында қолданылып жатырған вакцинаның барлық түрлері мемлекеттік аумағында айналымға рұқсат етілген. Қауіпсіз, тиімді, әрі тексерілген екендігін түсінген абзал. Қазіргі таңда облыс бойынша Спутник V және Казвак вакциналары тұрғындарды толығымен қамтуға жеткілікті. Бүгінде облыс бойынша барлығы 62 екпе пункті жұмыс істеуде. Емханалар жанындағы пункттер демалыс және мейрам күндері де ашық. Сондай-ақ ірі мекеме кәсіпорындарға қалалық емхана дәрігерлерін жолдау арқылы ұжымдық екпе салу жұмысы жақсы жолға қойылуда. Атап өтерлігі, бас санитарлық дәрігердің жаңа қаулысына сәйкес алдағы сенбі жексенбіде барлық қоғамдық тамақтану орны, сауда орталықтар мен дүкендер жұмыс істемейді. Аяужан Кереева, Алтынбек Тынышқалиев, Айдос Қисынов, Ақжайық телеарнасы.